Я, құрметті көрермендер, қазақтың ерке де сұлу қыздары аман болсын деген тілекпен біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Осындай батырда ерке қыз бізде студияда қонақта, бокстан Қазақстан және әлем чемпионы Ләззат Күнгейбаева. Қош келдіңіз. Таң жарық болсын, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Таңғы көңіл күй қалай? Тамаша. Спортшы қыздар еркелей ма? Чемпион қыздар. Қалай еркелейді деген сұрақта туындайтын сияқты, е? Кімнің еркесі болып өстіңіз? Әке шешемнің. Атаның, апаның қызы емессіз бе? Жоқ, әкеме, анама көп еркелеймін. Енді отбасыңызға тікелей эфир арқылы сәлем жолдаймыз. Және де, сіз осы спортқа келмес бұрын дизайнер болуды армандаған екенсіз, тігін тіккенді ұнатқан екенсіз, кесте тігу деген сияқты. Бұл бала арман, е? Бала арман. Қазір ондай хоббилерге уақыт бөлесіз бе? Уақыт жоқ оған. Уақыт жоқ. Дегенмен бүгін Таң Шолпан бағдарламасы сізге сондай мүмкіндік жасап отыр. Мінекей алдыңызда жіп те тұр, ине де бар, қайшы бар. Екеуміз осы әңгіме барысында екі жақтан кесетіксе қалай ойлайсыз? Жақсы. Қалай шығар екен? Тамаша, ендеше бастай берейік. Елена, сен дайындалып келген шығарсың, е? Мен шынымды айтсам, соңғы рет кестені мектепте тіккен болатынмын. Сурет өзіміз саламыз, е? Сурет, енді сіз сурет салып отырғанда, кесте тігіп отырғандарыңызда, мен әңгімеге тартып отырайын. Міне, Ирина жапырақты салып бастады. Сонда бір оңай сурет сала салған дұрыс сияқты, тез біту үшін, е? Кестемізді. Кезекті жеңісіңізбен құттықтаймыз, Ләззат ханым. Рахмет. Енді әуесқой рингтегі 8 жылда жалпы саны қанша медальға ие болдыңыз? 8 жыл өтіпті, е, сіздің? Е, Қазақстанды 9-шы рет бірінші орын алдым. 9-шы рет. Әлемде? Әлемде 2 рет. Әлемде 2 рет? 2 рет, е. Керемет, 8 жылда 11 медаль, үлкен бір көрсеткіш сияқты екен. Жиі қойылатын сауалдардың бірі шығар, неге дәл осы спорт түрін таңдадыңыз? Мен спортты өзім таңдап келген жоқ, солай тағдыр деп айтуға болады, өзі спорт мені таңдады деген болады. Спорт сізді таңдады? Сізді әкеңіз жетектеп алып барған деп естідік? Иә, әкем әрдайым қалайтын мен спортсмен болуымды. Мен спортқа қызықпайтынмын. Жоқ, мен спортсмен болмаймын деп. Иә. Спорттың түрлері де көп қой негізі. Өзіңіз қандай спорт түрлеріне қызығатынсыз? Басқа қандай спорт? Мен бокстан бөлек күреске жақсы. Сіз тіптен жарысқа қатысқан сияқтысыз? Иә, мен күреспен 3 жыл айналыстым. Сосын күрестен кішкене маған ұсыныс жасады бокстан, соң көрейін деп көргем бокстан. Бокстан ұнап қалды, бұрын онша ұнатпайтынмын. Сол көріп, кішкене қатысып, содан кейін бокс ұнай бастады. Тамаша. Біздің батыр қыздарымыз аз емес, қазір шетелде бағындырып жүрген. Кімге еліктеп, осы қазір кімге еліктеп жүрсіз бокста? Ең алғаш боксқа жаңа шақырған кезде жаттықтырушы. Кімдерді қарап бастадыңыз әлемдік жұлдыздардан? Әрине, Геннадий Головкин. Өзіміздің Геннадий Головкин. Иә. Қыздарға қарайсыз ба, әлде ұлдарға ма? Ұлдарға қараймын, қыздарға емес. Қыздарға қарайтынмын, Лайла Али, Рогозина, соларды көп қарайтынмын. Дегенмен де ұлдарға қарағанға жетпейді? Ұлдардікі қызығырақ. Өйткені олардікі көп қарайсың, көбірек опыт аласың да. Спаррингтерде шығарсыз, е, ер азаматтармен? Әрине, біз тренировка барысында ұлдармен тренировка жасайм. Қыздармен түкі жарыста ғана шығам. 81 келі салмақ деген ол ауыр салмаққа жатады, е? Е. Ол жердің жарақаты да ауыр болады. Мысалы, ауыр салмақта бокстасқан боксшылар бір соққымен құлатып жатады жеңіл салмаққа қарағанда. Сондай бір ауыр жарақат алған кездеріңіз болған жоқ па сонда деп? Ауыр жарақат алған кезім болды, бірақ бұл неде спорт барысында емес. Жарыс барысында емес, дайындық барысында? Дайындық барысында удардан емес, тренировкадан, нагрузкадан кішкене. Жарақат алған. Иә. Негізі орта есеппен алғанда бір күнде қанша уақытыңызда осы жаттығуларға арнайсыз, дайындыққа арнайсыз? Уақытында? Күніне қанша уақыт? Қанша сағат арнайсыз? Күнде
күнде жарысқа жарыс болатын болса, екі мезгіл тренировка жасаймыз. Таңертең және кешке. Таңертең және кешке. Жарыс болмаса, бір рет жасаймыз. Меніңше кесте тігу барысында біздің ойымыз бөлініп кетіп жатыр жалын. Әжем айтатын еді, жіпті ұзын қып сабақтасаң, алысқа ұзатласың деген сияқты. Жаңа әпкемізге айтып отыратын еді. Мен тым алысқа кетіп сияқтым. Сен тым алысқа кетіп бара жатқан сияқтысың. Ләзат екеуіңізде бір жаққа бара жатқан сияқтысыздар. Осы жақтан бір 3000 шақырым, 2000 шақырым жерлер бар ғой бізде. Оңтүстікке баруым мүмкін Шымкентке, немесе Орал, Ақтау, Атырау, иә? Бұйырғанын көрерміз енді. Иә. Осы мен қыздар тоқтатсақ, қалай қарайсыңдар? Кімнің қайда баратынын түсіндік. Алыс қозғалып бара жатыр екенбіз. Иә, Ләззаттың ойы жаман емес еді. Қызыл гүлді салды, және де гүлдің суретін салды, және де осы қызыл жіппен өрнектеп тігіп жатқан болатын. Және де Ирина жапырақ тіккен, екеуін біріктірсе бір әдемі композиция болатын еді. Өзіміз солай үйлестірдік. Енді болашақта шәкірт тәрбиелеу ойда жоқ па? Енді осыншама 11 жарыста жеңімпаз атандыңыз. Бұл үлкен сабақ қой. Осының барлығын үйретіп кету керек сияқты. Мен бірақ қазір ойлап жүрген жоқпын, бірақ уақыт келе көреміз. Қазіргі таңда бірақ ұсыныс келіп жатқан шығар? Ұсыныстар бар, иә. Мен көп бауырларым бар, туыстарым бар. Әрқым өз балдарын айтады. Мен қызым сізге құсағысы келеді, мен балам сізге құсағысы келеді, сіз өзіңіз тәрбиелеңізші, өзіңіз алып шығыңызшы деп. Бірақ мен оны қазір ойлап жүрген жоқпын, бірақ уақыты келем, может. Қазақтың ұлттық спорттарының бірі болып кетті ғой бокс. Алдағы жоспар қандай? Алдағы жоспар Қазақстан біріншілігі еді, одан Құдайға шүкір бір алдық, енді ұлттық құрама анықталды. Енді алда азиатский ойындар болады, сосын Азия ойындары, сосын әлем біріншілігі болады ноябрьде. Сіз жолдама алдыңыз демек, осы қазақстандықты жеңгеннен кейін әлемге жолдама алдыңыз, иә? Жолдама алдым. Өте керемет. Енді қысқа бір чемпионның болашақ арманы жөнінде білгім келіп. Арманыңыз қандай? Арманым өте көп. Ең маңызды үш арманға тоқталсақ. Білмеймін. Қазіргі ең бірінші маңызды осы әлем біріншілігін жеңу. Ең бірінші қазіргі алдағы мақсатым, арманым осы ноябрьде әлем біріншілігі болады, содан бірінші орын алу. Екінші арман білмеймін. Бұл мақсат сияқты, арманға қарағанда мақсат қойып отырсыздар. Мақсат қойып отырмын, соған жету керек. Философтар айтады ғой, арман мен ұйықтап жатты, мақсат мен оян деп. Ләззат ханымдікі де солай болып тұр негізі. Тамаша. Енді меніңше кез келген спорт түрінде чемпион атанған соң сол спорттың да кең таралуы басталады. Мысалға өзіңіз қандай да бір жетістікке жеткен соң, өзіңізден еріп жүрген кішкентай қыз балаларды осы бокс секілді спорт түрлерін таңдай бастайды. Осындай кезде жауапкершілікті сезінесіз бе, және сіздің нәтижелеріңізге бұл жауапкершілік қаншалықты әсер етеді? Нәтижелеріме білмеймін. Шабыттандыратын шығар. Шабыттандырады әрине. Жарыстың алдында. Сіз жаңа арман туралы неге мен қозғадым? Бала кезімде спецназда, яғни арнайы жасақтарда қызмет еткім келгендіктен мен заңгер мамандығын таңдадым деген болатын сіз бір сұхбатыңызда. Арман сол күйінде қалды ма? Әрине, сол күйінде қалды. Мен сол жас кезімде, мектеп кезімде сол уақытта жұмыс істегім келетін. Мен ол кезде спортқа қатыспайтынмын. Жүгіру, сондай жұмыстарды жақсы көретінмін. Әрдайым айтатынмын, сол военный жақта жұмыс істеймін деп. Тамаша. Ендеше сіздің армандарыңыз орындала берсін деп тілейміз. Тек қана биік белестерден, биік шыңдардан көрейік өзіңізді. Бүгін Таңшолпанға келіп,
сұхбат бергеніңізге рахмет. Және кесте тігу барысында бір демалып қалған шығарсыз. Әрине. Құрметті көрермен, бізде қонақта Қазақстан және әлем чемпионы, біздің мақтанышымыз Ләззат Күнгейбаева. Рахмет. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермендер, арнамызда шағын ғана аңдатпа, одан кейін сіздермен қайта қауышамыз.